Қарағанды облысының тұрғындары да бүгінгі ең ірі саяси шарада белсенділіктерін көрсетіп, қалаған кандидаттарына дауыс беріп жатыр. Енді дәл жаңа ғана түскен ақпараттар бойынша, мәселен, көмірлі өңір Қарағандыға кезек берейік. Бұл өңірде дәл осы уақытқа дейін облыс тұрғындарының 21-де 0.06% дауыс беріп үлгерген екен. Дауыс беру құқығына ие 813471 адам болса, облыстағы сайлау учаскелерінің саны 784. Ал қазір өңірдегі соңғы жаңалықтарды біз сол өңірдегі меншікті тілшіміз Руслан Нұрланұлынан білейік. Руслан, сіз тікелей эфирдесіз, баяндай беріңіз. Қандай соңғы жаңалықтарыңыз бар? Рахмет, Мейіржан. Мінекей түске дейінгі уақыт өте шықты. Дәл қазір мен Кеншілер шаһарында орналасқан нөмір бірінші сайлау учаскесінде тұрмын. Бұл сайлау учаскесінде 1200-ден астам адам тіркелген. Солардың осы уақытқа дейін 50%-ке жуығы келіп өз дауыстарын берген екен. Енді мінекей менің жанымда қазір Лайықты өмір мүгедектер қоғамдық бірлестігінің өкілі тұр. Жалпы облыстағы 60 мыңнан астам мүгедектердің атынан өз пікірін білдірмекші. Қазір сол кісінің пікірін білейік. У нас в области более 60 тысяч инвалидов. Все мы являемся избирателями. Все голосуем за политику мира, спокойствия, благополучия нашей страны, а значит и нас самих. Казахстан ратифицировал конвенцию о правах инвалидов. Мы голосуем за то, чтобы все положения конвенции Казахстаном были выполнены. Мы голосуем за достойную жизнь, за доступную окружающую среду, чтобы мы могли учиться, работать и достойно жить, и достойно помогать своему государству. В этом заключается наша программа на этих выборах. Поэтому мы голосуем за того, кто исполнит эту программу. Көп рахмет. Құрметті көрермен, естеріңізге сала кетейін, бізге сұхбат берген Лайықты өмір мүгедектер қоғамдық бірлестігінің өкілі Александр Евкин мырза. Мейіржан, сөз тізгіні өзіңізде. Рахмет, әріптес. Көмірлі өңір Қарағандыдан бізбен тікелей байланысқа қосылған Руслан Нұрланұлы болатын.